Осы тақырыпты ары қарай қаржы қауымдастығының өкілі Ләззат Сүйінбековамен жалғастырсақ, қайырлы кеш. Неге банктер қарызын қайтара алмаған адамның кепілге қойған мүлкін аукцион арқылы тым арзанға сатады? Банктерге қаншаға дейін арзандатуға құқық берілген? Бұл ретте айта кету керек, соттың шешімі қабылданғаннан кейін мүлікті өндіріп алу, яғни сату жағына банк өзі қатыспайды. Көбінесе жеке сот орындаушыларға тапсырылады. Сот орындаушы осы мүлікті енгізу туралы қаулы шығарады. Ол қаулыда мүліктің лицензияланған бағалау компаниясы берген бағасын белгілеп, және де бағасы өзгеретін қадамын бекітеді. Аукцион жүргізген кезде алдымен ол енді біздің заңда ағылшын тәсілі деп аталмайды, бірақ сипаттамасы сол ағылшын тәсілі. Бірінші жаңағы сот орындаушысының қаулысында бекітілген оның алдында бағалау компаниясы анықтаған бағасымен басталады, және де оның бір әрбір этапта көбею жаңағы айырмашылығы арқылы көбейіп тұрады. Бірінші этапта бірінші баға көтерілгенде ешқандай қатысушы сатып алмаса, демек ағылшын жаңа тәсілі жүрмеді. Одан кейін барып бағаны төмендету тәсілге ауысады, басқаша айтқанда галант тәсілімен. Аукционды өткізетін кім сонда? Ол аукцион ағылшын тәсілімен бүкіл елге жария түрде өте ме, әлде көп ел одан хабарсыз бола ма? Әрине қабар болады, ол жаңағы жеке сот орындаушылар өткізеді аукционды, тікелей жаңағы іс сот шешімі қабылдан кейін солардың қолына түседі. Олар өз кезегінде сатуды, осы электрондық аукционды жаңағы белгілі электрондық сауда алаңында өткізеді электрондық түрде. Оған кез келген біздің жеке тұлға немесе заңды тұлғалар сол электрондық сауда орнының сайтынан көріп, жаңағы қай жерде, қай күні, қай кезде, қандай мүлік сатылатын, қайсының саудасы өткізілетін аукционы көріп отырады. Жақсы, пікіріңізге рахмет.